Қазақстандық режиссер Әділхан Ержановтың «Қап-қара адам» атты фильмі Франциядағы Везуль кинофестивалінің жүлдесін иеленді. Бірнеше беделді байқауда марапатталған бұл картина мамыр айында Франция кинотеатрларында прокатқа шығады. Қапқара адам фильмін Францияда алғаш боп Везуль кинофестивалінің қонақтары тамашылады. Көрсетілім кезінде залда ине шаншар орын болған жоқ. Фестиваль ұйымдастырушылары мен көрермендері қазақстандық туындылармен бұрыннан таныс. Сондықтан олар Әділхан Ержановтың фильмін асыға күтті. Супер, супер, үлкен әсер қалдырды. Өте жақсы түсірілген фильм. Диалогтары аз болғандығы қызықтырады. Фильм полициядағы жемқорлық мәселесін өте дәл ашып отыр. Бұл Әділхан Ержановтың Франция прокатына шыққан екінші фильмі. Осыдан бір жыл бұрын оның «Ласковое безразличие мира» туындысын 30 мың көрермен тамашылаған еді. Көрсетілімді ұйымдастырған компанияның директоры авторлық киноны қадірлейтін көрермендер қатары сиреп бара жатқанын айтады. Бірақ бұл сапалы фильмдерді көбейтуге ынталандырады, дейді ол. Көбірек еңбек етуіміз керек деп санаймын. Жылдан жылға жағдай қиындап барады. Алайда Әділхан секілді авторларымызды мақтан тұтамыз. Шынын айтсақ, бізді пайда табу аса қызықтырып отырған жоқ. Біз өнерді қадірлейміз. Франция тұрғындары кино десе іш киносын жерге қояды. Былтыр ел бойынша кинотеатрларға 213 миллион билет сатылып, жарты ғасырлық рекорд жаңарды. Алайда жұрттың көбісі Голливудте түсірілген фильмдерге құмар. Ал авторлық киноға керісінше қызығушылық төмендей түсті. Мейірлан Алтынбек, Алия Сыздықова, Руслан Өміржан, Хабар 24, Везуль, Франция.